Қиын мен оңай. Тұрмыс тіршіліктің әр жайы әңгіме болған топ жиында біреу отырып, дүниеде не оңай, не қиын деген екен. Біреулер анау оңай десе, енді біреулер мынау қиын деп, жұрт белгілі бір шешімге келе алмай керілдесіп қалыпты. Сонда көп жасап көпті көрген бір қария түрегеліп, «О, халайық, бұл дүниеде не көп? Оңай да, қиын да көп. Соның ішінде біреуге ақыл айтқан оңай. Ал сол ақылшының өзі айтқанын өзі орындаудан қиын нәрсе жоқ» деп.